Дәл осы темір жол құрылысында жер қазған. Кейін атақты суретші болған Әбілхан Қастеевтің түрксіп картинасы. Туған жерге үлкен жаңалыға келген темір жолдың құрылысын күрекпен бастап, бенелеп айтқанда қылқаламмен аяқтап шыққаны ғажап дүние. Әбілхан Қастеев өзінің түрксіп картинасы арқылы шойын жол бойындағы мәңгілік қозғалысты, мәңгілік ескерткішке айналдырды деп сипатталыпты түрксіп туралы Егемен Қазақстан басылымындағы материалда. Ал енді Алматыдағы Әбілхан Қастеев атындағы өнер музейінде көпшіліктің назарына жалғыз ғана картинадан тұратын көрмесін. Оны бейнелі өнерін бағалай білетін жұртшылыққа жеткізген Берлин Ириши есімді Парижде тұратын қазақ азаматы. Экономист ғалым өзінің жеке коллекциясына сатып алған картинаны елдің адамдары да көрсін деп жеткізіп отыр. 50 жылдары Леон Цитлин атты суретшінің салған картинасында тегі қазақ Алла Ильчун бейнеленген. Алла өз заманында Кристиан Диордың хитті моделі, музасы болған, 2 жыл ғана емес, 20 жыл. Көздің жоғарғы жағын сызықпен бояуды сәнге айналдырған Алла дейді, сол әлемнің білгірлері. Я Алла 20-шы ғасырдың сән тарихында қалған әйел. Ал оның 2-ші дүниежүзілік соғыс кезінде француздың қарсылық қозғалысының құрамында фашистермен күрескені қандай адам болғанын көрсетсе керек. Алланың әкесі Жуанхан Ильчун негізі елшін болса керек, Алматыда тұрған ауқатты кісінің ұлы болған. Темір жолысы бойынша оқыған. Кейін Ресей империясына бағынған Қытайдың Харбин қаласына сапарға жіберілген. Сол жерде Татьяна есімді опера әншісіне үйленеді. Қызы Алла дүниеге келеді. Ал Харбинде Қытай өкімет орнағасын Парижге эмиграциялайды. Соғыстан кейін Алла мейрамханаға ыдыс жуушы болып орналасады. Кристиан Диорда ол кезде соншалықты табысты болмайды. Ісі Алланы жұмысқа алғаннан кейін оңға баса бастайды. Әйгілі сәнгер өзінің жұлдызының жануын Алламен байланыстырады. Кристиан Диор қайтыс болғаннан кейін Алламен 10 жыл жұмыс істеген тағы бір ірі сәнгер Ивсен Лоран да солай ойлаған дейді. Тағы да сол әлемнің шежірешілері. Алла 50 жылдары Еуропаның эстрада және кино жұлдыздарына қалай киінуді көрсеткен. Оның кешке киіп шыққан көйлегі таңертең Марлен Дитрих, Эдит Пиаф секілді сұлуларға жөнелтілген. Алла поляк фотографы Майк де Дюльминге күйеуге шыққан. 2 баласы болған. Қилы кезеңді бастан өткеріп, сынып кетпеген, керісінше бір саланың жұлдызы болған әйелдің өмірі расында қызық. Картина музейде бір ай тұрады. Осы картина бізде болсын, біздің халық көрсін, біздің адамдар қалай уақытында қиын жағдай болса да барып Францияда өздерін сынатып сондай бағада болған. Бізде өмірде осылай қиын жағдайда болса да алға жүруіміз керек. Қиын жағдайға барды. Сол қиын жағдайда міне жол тауып жоғары деңгейге көтерілді. Сол өмірде оңай жол жоқ. Сол жолда әр адам өзін сынауға салып жоғары биікке шығатын жағдайда болу керек. Бұл енді біздің халқымыздың бір тарихының шеті ғой. Алла ресторанда сол қызмет етеді, кәдімгі жуыр, тазарту жағында тазартушы болып. Содан кейін бір күні көзіне түседі Кристиан Диордың. Сол Кристиан Диордың мен бірге ол кісінің өмірден кеткен жеден бірге болған. Сонда жалпы мерзімі 20 жыл осы үлкен моданың ең басы бір жұлдыз болып тұрған адам. Ол Францияда аға көке ағашқалар бар деп барған жоқ. Қиын жағдайға барды. Сол қиын жағдайда жол тауып жоғары деңгейге көтерілді.